Бул жолу күч бел әлеметтик дарыхана көлүктөрү Бухаржырау, Шет, Каркаралы, Нура, Асакаров, Жаңарка, Абай аудандарына жөнөтүлдү. Жалпы Караганды облусу 2019-жылы елимизде алгаш болуп бул бастаманы иске асырган эт. Басты максат Шалгайдагы элди мекендерди дарыдармек менен камтамасыз этүү. Алдымен Улуттау жана Актоогай аудандарына 2 газел автокөлүгү берилген болатын. Направили аптечный пункт, они себя хорошо оправдали. Күшпелі әлеметтік дарыхана жұмысы жұрт сенімінен шығып отыр. Өз жемісін беруде. Дәрі-дәрмектерді көтерме саудамен айналысатындардан алып, үстеме баға қоспай Шалғайдағы елді мекен халқына жеткіздік. Сондай-ақ біз медициналық көмекті тегін алатын диспансерлық тіркеуде тұрған науқастарға да осы дәріхананың көмегімен қажетті препараттарды да жеткіздік. Орталықтан 200 шақырым қашықтықта орналасқан Қарқаралы ауданында 30 мыңнан астам халық тұрады. Олар 25 округке қарасты елді мекендерде шоғырланған. Жылжымалы дәріхана қажетті препараттарды төмендетілген бағада сатып, оның әр тұрғынға қолжетімділігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ алыс аймақтағы ауылдарға арнайы кесте бойынша қатынайды екен. Аудандарда салған жатқан ауылдардағы халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жобасы. Содан бастап Қарқаралы ауданында да осындай қарқынды жұмыстар жүргізілуде. 14 миллионға автомобиль, жылжымалы медициналық әлеуметтік жаңағы емхана пункт алынып берілді. Осы алып бергеннен бастап график жасалады. Енді сол график бойынша алыс ауылда тұрып жатқан халық өзінің тапсырысын береді. Әр жылжымалы дәріхана пункті 500-ден астам дәрі түрлерімен қамтылған. Оның ішінде дене қызуын түсіретін, қан қысымын реттейтін және жөтелге қарсы дәрілер бар. Жол шығынын өтеу үшін дәрі құнына небәрі 5% үстеме баға қосылады екен. Бүгінгі таңда ауданымыз бойынша 25 ауылдық округтар бар болатын болса, соның барлығына бізде арнайы кесте бекітіліп, сол кесте бойынша алыс Шалғайдағы жатқан елді мекендерге кезекпен жіберіліп, сол жердегі халықтың сұранысына байланысты қаладан алынатын, үстеме бағамен алынатын арзан дәрі-дәрмектерді тек 5% ақы қосу арқылы арзан бағамен сатып отырмыз. Арнайы жабдықталған әрбір газель автокөлігінің құны 14 миллион теңгеден асып жығылады. Бұл қаражат облыс әкімдігінің жергілікті бюджет есебінен бөлініп отыр.